Сәлем, достар! Сенің бұл мен, Рамазан. Бүгін мен модтарды, тағы да модтар, аддондар, короче, аддондар жақсы, осы күштің аддон, достар. Осы неден алсаңыздар болады. Осыдағы аддондар күшті, достар. Короче, сізге кішкенектерін көрсетемін қазір. Ой, не болып кеттім? Бұда, достар, не істей алатындарыңызды айтайын. Текстура аласыздар, скин аласыздар, ситы деп тұр, соларды аласыздар, оның не екенін білмеймін. Аддон, карта, сондайларды аласыздар, достар. Міне, осы неден андай, короче, мынау мод емес, достар, әшейін скин ғой, андай не ғой. Короче, аддондарды көрсетемін қазір, достар. Міне, аддондар, мынау аддон екен. Қараңыздар, достар, осындай нәрсе ала аласыздар. Кейбіреулері 160 монет, сондайлар тұрады. Қараңыздар, машина керек, машина аласыздар, бірақ оған өздерінің, достар, несі керек, андай істеу үшін версия керек, достар. Оған андай ойнау үшін, ол үшін бір не керек, достар, андай өз мод, ой, не керек, не десем болады, андай версия бар ойнау үшін. Осы модты қосу үшін өзінің несі бар, короче, версиясы бар. Міне, мына жақта Соник, сондай модтар бар. Мына жақта аддон 3 деп тұрады, солар, сондайлар бар. Бұл мод істеу үшін, достар, сіздерге не десем болады, андай не керек, достар, андай ол үшін версия керек бір. Достар, қазір мен растение против зомбидікін ала салайық, алайық. Қазір мына реклама көрсетеді сіздерге. Бұның атын ұмытып қалсаңыздар, атын описанияға жазып қоямын. Қазір Майнкрафтқа кіру керек. Давай, мына версияға болады, менің ойымша. Қазір кіріп ал, достар. Мен Майнкрафтқа кірдім. Қазір мен успешный импорт растения против зомби, осы модты жаздым мен. Қазір жазып алдым, достар. Қазір мой наборы деген, ой, айтып жатырмын де, менде 12 мод бар. Соның арасындағы зомби, растение против зомбидікін алам. Ой, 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 достар, Майнкрафт лагать етіп жатыр. Мына жақта да мой наборы деп тұрады, сода активировать етесіздер мынаны. Қазір осымен бір андай мультик түсіре аласыздар, растение против зомби деген, осындай түсіре аласыздар, достар. Короче, мен кіріп алайын мирға, достар, мен жалғастырамын. Қараңыздар, короче, бұл аддон, мына жаққа кіресіздер. Короче, мына жақта тұру керек еді ғой. Бұда кейбір модтар, достар, істемейді, істемей қалады, ана мод сияқты, достар. Короче, келесі модты қазір көрсетемін. Бұл мод, достар, істемейді. Кейбір модтар істейді, достар, кейбір модтар істейді. Бұны, достар, описанияға жазып қоямын атын. Сіздер, достар, бұның, короче, көп нәрсе істей аласыздар бұнымен. Короче, күшті, достар, бұл модтар жаза аласыздар, текстур, солар бәрін жаза аласыздар, достар. Күшті мод, достар, жазып алыңыздар. Атын описанияға жазып қоямын. Мәселен, менің версияма болмайтын сияқты бұл. Короче, достар, менің версияма болмайды екен бұл. Ал сау болыңыздар.